Биыл Қазақ хандығына 550 жыл. Осыған орай елімізде ауқымды шаралар, бағдарламалар жүзеге асырылуда. Бір ғана мәдени мұра бағдарламасы аясында қаншама көне қолжазбалар мен ұлттық жәдігерлеріміз жаңғыртылды. Шет елдерден Қазақтың тарихына қатысты мұралар, тың мәліметтер жинақталды. Том-том кітаптар басылып шықты. Ал осыншама баға жетпес қазынаға теңдес дүниелеріміз көпшілік үшін қолжетімді ме? Жеткілікті дәрежеде насихатталып жүр ме? Бүгінгі талқыға салар тақырыбымыз осы. Ендеше алғашқы қонақтарымызды ортаға шақыруға рұқсат етіңіздер. Шоқан Уәлиханов атындағы тарих және этнология институты директорының орынбасары, тарих ғылымдарының кандидаты Нұрлан Атығаев мырза. Және де белгілі қоғам қайраткері жазушы Болат Дүйсенбі мырза. Қош келдіңіздер. Нұрлан мырза, биыл енді Қазақ хандығының 550 жылдығын кең ауқымды көлемде атап өтіп жатырмыз. Қандай іс-шараларды сіздер жоспарладыңыздар? Енді ең басында айтып кетуіміз керек, бұл ең алғашқы Қазақ хандығының 550 жылдығын тойлау туралы ұсынысты осы былтырғы жылы біздің Шоқан Уәлиханов тарих және этнология институты ұсынған. Содан кейін бұл ұсыныс қабылданып, елбасының шешімімен осы жылы атап жатырмыз 500 жыл. Енді өздеріңіз жақсы білесіздер, бұл 550 жылдыққа арналған арнайы үкімет қаулысы бар. Үкімет қаулысымен көптеген іс-шаралар бекітілген. Солардың ішінде біздің тарих және этнология институтының Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған қазақ мемлекеттілігінің эволюциясы, тарихы және бүгіні деген конференция жоспарланған. Ал енді 550 жылдыққа қатысты мынау біздің тарихқа бір тың деректер қосылды деп жиі айтылып жатыр. Қандай тың деректер қосылды? Енді қазіргі күні бірталай жаңадан деректер қосылған үшін. Мәселен? Мысалы, соңғы мынау халық тарих толқыны бағдарламасы аясында біздің ғалымдар шетелдерге барып, қазақ тарихына байланысты мәліметтер жинақтап келді. Солардың ішінде мысалы Қазақ хандығының дипломатиясына байланысты мәліметтерді атап өтуге болады. Мысалы Үндістанға барған сапар кезінде және Иранға барған сапар кезінде Қазақ ханның тәуекелге байланысты, сол жазған хаттарына байланысты. Тәуекел ханға қатысты? Тәуекел ханға. Үндістаннан табылған? Үндістаннан табылған тәуекел, тәуке деп отыр. Негізі бұл жерде енді тәуекел болуы керек, өйткені деректердің бәрі сол тәуекел екенін көрсетіп отыр. Қалыптасқан пікірде біреуін біз тәуекел деп бөлеміз, екіншісін тәуке деп бөлеміз. Ал негізінде екеуінің де өз аты арабтың тәуекел деген сөзінен шыққан тәуекел. Екеуі де деректерде тәуекел деп, тәуке деп те атала береді. Қандай мәселен Қазаққа өте маңызды дейтін бір тың дүниелер қосылды? Бұның ең маңыздысы бұл Қазақ хандығының сол кезеңде шет елдермен дипломатия қатынасқа түсіп, сол кезеңнің толыққанды халықаралық қатынастарына қатысқанын көрсетіп отырған деректер. Бұл өте маңызды нәрсе. Болат мырза, жаңа Нұрлан ағам өте жақсы айтып жатыр. Өте тың, ауқымды, Қазаққа маңызды, Қазақ хандығының 550 жылдығына қатысты тікелей материалдар табылды деп жатыр. Соларды халықтың арасында насихаттау қаншалықты жоғары деңгейде? Мәселен, бізде көпшілік жанды тың деректері тек тарихшылар білсе болды, басқа халыққа керек емес секілді көрініп жатады. Сауалың дұрыс. Шынын айтқанда біз қазір ақпарат құралдарына қарап отыратын болсаң, кейбір ақпарат құралдары болмаса, осы деректер туралы біз маңызды халық арасына таралып жүргенін көре алмай жүргеніміз бұл өкінішті. Неге десеңіз, бұл тарихи, шынын айтқанда біздің қазіргі алып отырған тәуелсіз мемлекетіміз сол бір кезде Қазақ ханының мұрагері ғой. Сондықтан мына жастар тәрбиелеу үшін келешекке, онымен қоса халықаралық имиджді беделді көтеру үшін де бұл өте керекті дүние. Сондықтан халық арасында, көбінесе халық арасында болғанда мына нелерді біз аймақтарды көп ұмыта береміз. Аймақтарда өнгені ғой, орталық көптеген баспалардың өзінен біз осыларды көрмейміз. Іздеп жүріп сайттан қарайсың, содан табасың. Әдейілеп жоқ, осы жағында кемшілік бар деуге болады.
Жаңағы Үндістаннан, Ираннан, Түркиядан, Испаниядан жинап келген дүниелеріңізді халыққа жеткізімді қолжазба ретінде сіздер қайда ұсынып жүрсіздер? Мына қарапайым халық оны қайдан білет, оқиды, көреді, үйренеді? Негізі енді шыны керек, енді ғалымдар ең бастысы өз ғылыми жұмыстарын журналдарда шығарып жатқан. Әрине, ғылыми журналдардың ең үлкен кемшілігі олардың тиражының аздығы. Бірақ біздің мамандар оны ғылыми журналдар шыққаннан кейін оны бақ құралдарында насихаттап жатыр. Қандай ғылыми журнал? Мәселен, тарихқа қатысты, қазақ тарихына қатысты. Қазақ тарихы журналы бар, отан тарихы журналы бар біздің институтта шығатын. Әрбір университеттің өзінің шығаратын ғылыми журналдары бар. Ендеше мен сіздердің назарларыңызды экранға бұрам. Біздің журналистер дайындаған арнайы кіріспе сюжет. Елбасы бастамасымен 2004 жылы мемлекеттік мәдени мұра бағдарламасы қабылданған болатын. Мәдени мұраның маңызды бөлігі біздің еліміздің аумағында алғашқы мемлекеттің қашан пайда болғанын анықтау десек болады. Есік, Шілікті, Қырқабат бойларында жүргізілген қазба жұмыстары Қазақстанның аумағында алғашқы мемлекет 8-ші ғасырдың өзінде құрылғанын дәлелдеп отыр. Әсіресе Есік қорғанынан табылған мұралар ондағы мәдениеттің өте жоғары әлемдік деңгейде болғанын көрсетеді. Сондай-ақ археологиялық мұралардың арқасында Астананың орнында Бозоқ қалашығы болған, ал Алматы қаласының тарихы 1000 жылдан аса ұзақ екенін дәлелдеу жұмыстары да осы бағдарламаның арқасында өрісін тапты. Талғар қаласының орнында сапалы болат қорыту орны болған ашылды. Аралдың маңайында да екі қаланың болғаны расталды. Қарағанды облысы Қарқаралы ауданында орналасқан біздің заманымызға дейінгі 7-6 ғасырдағы сақ билеушілер жерленген Талды екі қорымынан Қазақстан аумағында 4-ші алтын адам табылды. Моңғолияның орталық тарихи мұрағатында 300 құжат қарастырылып, маншур моңғол тілдерінде жазылған 18-19 ғасырлардағы Қазақ хандығы тарихына қатысты 50 құжаттың көшірмелері жасалған. Олардың ішінде қазақ хандары мен сұлтандарының көрші мемлекеттердің билеушілеріне жіберген ресми хаттары да бар. Мәдени мұра бағдарламасы аясында табылған осындай деректер Қазақстан тарихының түп тамыры тереңде жатқанын дәлелдейді. Ендеше мен келесі қонақтарды ортаға шақырайын. Халықаралық Түркі Академиясының тарих және этнология орталығының директоры, тарих ғылымдарының докторы, шығыстанушы Бақыт Еженханұлы мырза. Қош келдіңіз. Және де Ыбырай Алтынсарин төс белгісінің иегері ұстаз Тамара Хабиболлақызы. Бақыт мырза, енді Қытайдың бір шама деректерін ақтарып отырып, Қазақтың тың тарихына қатысты дүниелерді алып келдіңіз. Өзіңізге бір оттай басылған бір ерекше дейтін қандай фактілерді айтар едіңіз? 2004 жылы осы мәдени мұра бағдарламасы басталғанда, мен сол кезде мына Шығыстану институтында жұмыс істейтін. Сонда өзіміз ғалымдар Пекиндегі Қытайдың бірінші тарихи мұрағаты деген мұрағатқа барып, сонда ізденіс бастадық, мұрағат құжаттарды оқи бастадық. Сонда ең көз алдымда, әлінге шейін көз алдымда сол, бірінші рет Абылай ханның хатын тапқанда, менің жолдасым бар, Сағынтай Сұңғатай деген. Екеуміз сол арада бір-бірімізден қол алысып, о дегенде қасымызда басқа отырған америкалықтар бар, кореялықтар бар, жапондықтар бар. Бәрі не болып қалды екенде бізге таң қалған. Сол өйткені біз өте қуандық. Содан бері міне сол Қытайдың мұрағатынан 12 жыл болып кетті. Содан бері енді Қазақ хан сұлтандарының хатының бір 150 шақтысын анықтадық. Оның бір шамасын әкелдік. Қазір зерттеу үстіндеміз. Менің тағы да бір ерекше айтатыным, біздің бұрынғы тарихымыз, енді Қытайда көп деген деректер бар деп айтамыз. Ал ол деректердің көбі бұрын жұртқа белгілі Қытай тілді материалдар болатын. Сол материалдардың бәрі енді өз кезінде екінші қолдар. Осы мен айтып отырған 18-19 ғасырдағы жағдай. Екінші қолды материалдар. Олар сол кездегі мына Орта Азияға келген ол манжулер болатын. Таза қытайлар емес, этникалық жағынан қарағанда. Сол манжулар келеді, олар қазақтардан мәліметтер жинайды, апарып Қытайға барғанда Қытайдың орда тарихшылар оны Қытайшаға
айландырады. Сондықтан оның ішінде көп деген қателіктер болған. Біразы әдейі жасаған, біразы білімсіздіктен жасаған. Соның ішінде бір нәрсені айтайын деп отырмын. Жаңағы Абылай ханның тұңғыш хаты дейді. Қытайдың Манжу патшасына жазған. Мына Қытайдың тарихнамасында осы тұңғыш хатты қазақтың бодандығы деген бір соның бір ең үлкен дәйегі ретінде көрсетеді. Біздің енді зерттеуіміз барысында осы хаттың тағы қалмақ тілінде бір нұсқасы бар екенін, одан кейін мына Манжу тіліндегі тағы бір аударма нұсқасы бар екенін анықтап, оны салыстырғанда жаңа Қытай тілді нұсқасының жалған екенін, өтірік жасаған екенін, сол арқылы тарихнамада үлкен жалған тұжырымдама жасағандығын анықтап отырмыз. Өте қызықты материал толып жатыр. Соның бәрін енді жұмыс істеп жатырмыз. Құдай қаласа осы биыл біраз заттар тағы шығады. Осыған дейін мынандай бір сериялар шығып болған. Осы Шығыстану институтында шығып, мен бұрын жұмыс істеген, мына Қазақ хандығының мен Шин патшалығының саяси дипломатиялық қатынастары туралы Қытай мұрағат құжаттары деген, сосын кейін мына сауда қатынастары деген құжаттар осындай сериалмен әрбіреуі екі-үш кітаптан шығып болған. Тамара ханым, сіз ұстазсыз. Жәмін Бақыт ағам қандай қызықты дүниелерді айтып жатыр. Сіз хабардарсыз ба осы мәселелерден? Жастардың арасында бұл дүниені қалай насихаттаймыз? Бұл бүгінгі жастарға қажет па? Біз бұны қалай жеткізу керекпіз? Насихаттау мәселесін не істейміз? Әр халықтың өзінің мәдениеті болу керек, әдебиеті және тарихы болу керек. Бұл үшеуі бірігіп, үш тұяқ бірігіп бірікпесе, халық халық болып қалыптаспайды. Яғни биылғы жыл біз мәдени мұраны қалыптастыру, Қазақ хандығының 550 жылдығы деп атой салып, дүбірлетіп, той жасап, соның қамында отырмыз. Бірақ та мен ойлаймын, біздер мектептің мұғалімдеріміз ғой, біздің алдымызда шәкірттер отырады. Жаңағы осы ғалымдардың жазып берген еңбектерін, ізденген жұмыстарын оқушыларға жеткізгіміз келеді. Бірақ жеткізу мәселесі бар ма? Жеткізу мәселесі жұтаң. Неге? Өте жұтаң. Себебі бұл жерде тек қана балаға бергенде бұл кісілер ғылыми түрде жазады. А кішкентай шәкірттерге ғылыми түрде өте қиын. Сондықтан бала өзінің мысалы алдына келген оқулықтан хандардың несін оқығанда, хандар туралы оқығанда, бізде хандар бәрі берілмеген. Хандар аз. Хан көп қой қазақта, бірақ аз. Көбіне мысалы ақпарат құралдарды ашып қалсаң, ол неткен емес, көбіне келісетін бар мына кімдер залдар. Көбіне Абылай хан туралы көп беріледі. Соның өзінде Абылай ханды жазғанда әртүрлі ғалым өзінше жазады. Әртүрлі жазады. Әртүрлі жазу, әртүрлі пайымдау. Енді мына мәдени мұра бағдарламасының аясында жаңа ағам айтып кетті, 2004 жылдан бері жұмыстанып жатырмыз деп том-том кітаптар шықты. Сол кітаптар мәселен сіздің мектепте бар ма? Сол кітаптармен сіздер таныстыңыздар ма? Біздерде кітаптар бар. Бірақ тағы да айналып келгенде ол кітаптар ғылыми түрде жазылған. Жаңа сіз айтып отырсыз, Абылай ханның мөрі басылған қағазды таптық деп. Бірақ мен ойланып отырмын, ол табылды, бәрі жазылды. Неге сіздер мысалы сол жазғанда сол мөрі бар қағаз қалай табылды? Абылай хан қалай жазды? Міне. Абылай ханның тебіренісі. Ол неге Қытайға өтіп баратыр? Мінекей. Бала жаңағыны оқып образ іздейді. Бейне іздеу керек. Балаға бейнені бермей, образды бермей, біз әлгі тарихты жаттата алмаймыз. Өте орында айтып отқан дүниелеріңіздің барлығы. Ал енді дәл қазір ғылым ордасы республикалық кәсіпорнының бас директорының орынбасары Нұрлан Сейди мырза бүгін бізге студияға келіп отыр. Нұрлан мырза, қателеспесем, сіздің кәсіпорында арнайы ғылымды насихаттау бөлімі бар екен. Олар немен айналысады? Мекеменің құрылғандағы негізгі мақсаты да осы жалпы Қазақстан ғылымының бүгінгі таңдағы жеткен жетістігімен қатар, мысалға жалпы еліміздегі ғылымның дамуына байланысты бізде арнайы мұражай бар, жұмыс істейді. Қазақстанның анау ежелгі орта ғасырдан бергі, сонымен мынау жаңа дәуірдегі жалпы бүгінгі тәуелсіздік жағдайында ғылым қалай дамып жатыр, сала бойынша қай бағытта қандай жұмыстар жасалып жатыр, мемлекеттің осы ғылым саясатында ұстап отырған саясатын толық насихаттайтындай арнайы мұражай бар, және де осы бағытта жұмыс жасайтын бөлімдер бар. Сондықтан біз енді өзіміздің негізгі жұмысымыздың бағыты осы болғандықтан біз үнемі осы мәселелер бойынша жүйелі түрде жұмыс істеп отырамыз. Бізде ғылым ордасында 6 миллионға жуық кітабы бар, үлкен ғылыми кітапхана бар.
Ендеше, құрметті студия қонақтары, қарсы алыңыздар. Мен ортаға келесі жұпты шақырғым келіп отыр. Сирек кездесетін кітаптар мұражайының ғылыми қызметкері, шығыстанушы Өмір Тұяқбаев мырза. Және де ұлт мұраты қоғамдық бірлестігінің президенті, журналист Құтмағанбет Қонтбай мырза. Құтмағанбет аға, біз қазақтың тарихының байлығы туралы, тарихының кеңдігі туралы, ерекше әр алуандығы туралы көп айтамыз да, көп айтамыз, көп жазамыз. Әр түрлі бағдарламалар соны зерттейді, жүзеге асырады. Бірақ та сол осы жастарымызға жетіп жүр ма? Жастарымыз біледі ма соны? Білмейді менің ойымша. Неге? Өткені... Өткені... Қайда, университетте институттар жұмыс жасап жатыр екен. Өткені іс жүзінде мұны насихаттау өте төмен деп есептеймін мен. Мәдени мұра бұл үлкен капитал. Капитал қозғалмай, ол елге пайда әкелмей жатса, ол онда өлі капитал. Бізде қазақтағыдай мұра әлемнің ешбір халқында, ешбір ұлтында жоқ деп есептеймін мен. Дұрыс айтасыз. Қазір міне 100 томдық бабалар сөз деген айдарымен үлкен көп томдық шықты мысалға. Соның шыққанын ғана естейді, бірақ оның қай томда не жазылған, не айтылған, бізге не насихатталады, ол ешкімге жетпейді. Сондықтан мұны өте керемет насихаттау керек. Содан кейін мына қазақ хандығының 550 жылдығы деп жатырмыз. Жарайды, бұл қазақ хандығының 550 жылдығы шығар. Бірақ қазақ халқының қазіргі мекендеген аумағында мемлекеттілік одан да бұрын пайда болған болуы мүмкін ғой. Дұрыс айтасыз. Өйткені белгілі қазақтың ақыны, қоғам және мемлекет қайраткері Кәкімбек Салықов ағамыздың мынадай бір сөзі бар. Өралтай мен Атыраудың арасы бәрі тұтас қазағымның даласы. Сонша жерді сойып мен қорғаған ата бабам осал емес ау шамас дейді. Ана кішкентай ғана грекияны, кішкентай ғана грекияны біз бүкіл жаңағы цивилизацияның көркениеттің ошағы деп көрсетеміз. Ал қараңыз тағы бір мысал, мінекей Қазақстанның аумағынан 4-1 алтын адамды алды. Басқа әлемдегі елдердің қайсы бірінде осындай алтын адамды алды? Демек бұның өзі біздің қазақтың жерінде, қазақтың елінде мемлекеттілік деген нәрсенің, байлық деген нәрсенің, басқа металды өңдеу, басқа нәрселерді өңдеу мәселелерінің біз ойлап отырған, біз санап отырған мерзімнен әлде қашан, әлде қайда бұрын басталған, бұрын өндірілген көрсететін дәлелдер мысалға. Барлық газет журналдар, электронды баспа құралдары, электронды бұқаралық ақпарат құралдары, интернет ресурстар бәрі тұтас атсалысу керек. Кез келген жұмыс ұлттық мүддені жоғары қоюдан, ұлттық мүддені насихаттаудан ұрпаққа пайдалы жағын көбірек беруге бағытталу керек. Жақсы, өте жақсы, рахмет. Ал енді Өмір мырза, сіздің мұражайда қандай сирек кітаптар бар қазақтың тарихына қатысты? Және мынау мәдени мұра бағдарламасының аясында қандай кітаптар келіп қосылды сіздің мұражайға? Өте сирек кездесетін. Сирек кездесетін кітаптар мұражайы 2011 жылы құрылды. 2012 жылдан бастап ресми жұмыс істей бастады. Алматы қаласында? Иә, Алматы қаласында ғылым ордасы мекемесінің ішінде. Бұл мұражайдың кітап қоры негізінен жаңағы айтқан ғылыми кітапханадағы сақталған көне қолжазбалар мен сирек кітаптар негізінде құрылды. Онда кітаптарды, онда қолжазбаларды насихаттау мақсатында құрылған. То есть мұражай мәдени мұра бағдарламасынан кейін құрылды. Бірақ тарих толқынындағы халық деген кейін тағы бағдарлама жасалды. Осы бағдарлама негізінде жинақталған қолжазбалардың бірқатар көшірмелері электрондық нұсқада, сандық нұсқада біздің мұражайдың қорына келіп түсті. Мұражайда 1000-ға жуық қолжазба мен сирек кітаптар бар. Мен сіздердің назарларыңызды қазір тағы да экранға орайын. Біздің журналистер дайындаған арнайы блиц сауалнама. Мен жақсы білетінім мынау Күлтегіннің елбасымыздың қолдауы бойынша Күлтегіннің сонау неден көшірмесін алып келіп отыр, және де тарихи мұралар енді Қазақстанда жинақталып жатқан сияқты менің ойымша. Қытайдағы, Моңғолиядағы қазақ зерттеушілері бар, тарихшылар. Міне солардың зерттеулерінің өзінде қазақтың тарихын олар 3000 жылдан бастап сөз етуіміз керек деп айтып жатады. Ал біз кешегі Керей мен Жәнібектен бастап айтуымыздың өзі әрине бұл асығыстық. Және сол асығыстықтың тұсында біз тағы да көптеген жұмыстарды шалағай жасап қоймасақ болғаны деген бізде қауіп те бар. Зерттелген көптеген жаңа табылған дүниелер бұл өте маңызды құжаттар.
ол керек. Тарихты шынайы, нақтылы жазу үшін дерек, бірінші кезекте дерекке сүйену керек. Мәдени мұра бағдарламасын алдағы кезеңде қайтадан жалғастыру керек. Жалғастыру деген сөз, ол мемлекет тарапынан белгілі бір мөлшерде қаржы бөлуге тура келеді. Сондықтан да қазіргідей бір қиындау кезеңде біз мына экономикалық жағынан дағдарысқа ұшырап отырған уақытта әрине сәл тоқтата тұрудың да бір реті келіп қалған шығар. Қытай сапарынан, Еуропа сапарынан әкелген көптеген қозылар бар. Солардың бәрін игеруге қаржы керек. Бұл атап айтқанда бұл қазір мында қазақ хандығының 500 жылдығы аталып жатыр. Осыған қатысты біраз дүниелер барын табылғанын білеміз, бірақ оның жарыққа шығып жатқаны көңіл көншітпейді. Нақты жүйелі тарих әлі жасалынып жатқан жоқ. Мәдени мұра. Бірінші қаны Абылай хан. Егер жаңылыс болсам, бірінші негізін қалаған сол Жәңгір мен Керей ғой. Мәдени мұра бағдарламасы жайында не білесіз? Жәретпен жүре берейін. Жастар тек қана Шварценеггер жаңағы Брюс Ли, сонымен жаңағы мынау Сильвестр Сталлоне, соларды көп лезеді біздің қанымыздан көрі, батырларымыздан көрі. Мәдени мұра бағдарламасында Қытай мен енді өкімет арасындағы келісім болған, сол келісім бойынша Қытайда жатқан қазаққа қатысты мұрағаттарды жинақтап, осы үлкен 5 томдық факсимиле құжаттардың жинағын шығармақшы болғанбыз. Енді 2008-ге дейін 2 том ғана шықты да, сосын кейін тоқтап қалды. Осындай кітаптарды шығарғанбыз. Бұдан тыс тағы мына Қазақстан тарихына қатысты Қытай деректері деген бір сериямен тағы да 5-6 кітап шықтық. Жалпы енді бір 10 неше кітап. Кітап қой жазылды. Және мен енді мына мәдени мұра, насихаттау мәселесі, сосын кейін мәдени мұра шеңберінде атқарылып жатқан жұмыстың арғырай жалғастыру керек екендігін құптаймын. Дегенмен өткен 10 неше жылдан бері істеп келген жұмыста мынандай бір өзім байқағаным бар. Өкімет үлкен қаржы бөлген, көп қаржы бөлген, үлкен ықтас білдіріп, өзіміздің өткен кеткенімізді түгендеп, үлкен енді халықтың еңсесін көтеру үшін көп жұмыс істегісі келген. Дегенмен соның ұйымдастыру бір механизмінде бір кемшіліктері бар сияқты. Басқаны айтпай қояйық, мысалы мына Қытайға барып жатыр дейміз, басқа жерге барып жатыр дейміз. Жаңа мына кімде айтып қалдық бір несінде. Сонда 10-15 жылдан бері қайта-қайта жібереміз, көп ақша кетеді. Кімдер істеп жатыр соны? Кімдер барып келіп жатыр? Сонда енді мына 10-15 жылдан бері көптеген жұмыстар сол төменгі деңгейде қайталанып жатқан сияқты. Көптеген адамдар өзі бір жоба жасайды, барып істеймін дейді. Ол маман ба, емес пе, сол тілді білгеніме мысал. Мен бір мысал ғана айтайыншы, осы дүние жүзінде бір 10 миллиондай қазақ орыс тілін білетін шығар. Сол қайсысы бар мана Санкт-Петербургтағы мұрағатқа отырған, сол 1-2 жыл отырған. Ондай жоқ қой, өйткені бұл жерде тек қана тіл емес, мамандық керек деген сияқты. Сондай осындай мына ғалымдар талдау кезінде де, осы жұмыстар істеген кезінде де сол білімділігіне, өзінің кәсіби деңгейіне, біліктілігіне, кәсіби деңгейіне қарау керек сияқты. Тағы да екінші мәселе. Мына ғалымдарға бар нәрсені бүйтіп сіздер жасауларыңыз керек деп айтпау керек. Өйтпейді. Өйтпеу керек. Өйткені мына мысалы шығыс тілін білген ғалымдар өте сирек. Мысалы санаулы өз Қазақстанда. Солардың бәрін енді ана жұмыстарға араласын, солар әкелсін, маңызды жұмыстарын ашып берсін. Мысалы мынандай томдарды шығарайық. Сосын кейін ортада мысалы мына насихатқа лайықты. Сонда өзінің бір қаламы үшкір, мынандай ойы, тарихқа өзінің бір түсінігі бар, сондай болу керек бір қауым. Сіз дұрыс айтасыз. Ең бірінші ғылым. Ғылым деген Әл-Фараби бабамыз айтқандай, ол ақиқатқа жету. Оны ғалымдар істейді. Бірақ біз ғалымдарға неге сіздің тапқаныңыз халыққа жетпейді деп сұрақ қоймауымыз керек. Міне осы кісінің айтып отырған сол. О жерде біз келесі оны насихаттау үшін мынандай мәселе болу керек. Құр ғана мектепте ғана насихаттап, институт, колледжде насихаттағанмен ол асыққа жетпейді. Бүкіл бұқараға насихаттайтын. Мысалы мына Ресейде алыңдаршы. Қарап отырсаңыз, арнайы телевизия арнасы бар. Телеарнасы бар. Көрсетеді. Тарих деген теле 365 күн
Бүкіл тарих өздерінікін ғой, батыстың тарихын. Евроцентризмнің саясатын жүргізеді. Ол Африканың, о, иә, бар. Сол тарихын бүкіл әлемді айтады. Таржымалап тастайды ғой. Мысалы, неге? Ол сол дұрыс. Сондықтан бізде мынандай болу керек. Қандай да болмасын, баспа меншіктікі ба, меншіктікі емес па, үкіметтікі ма? Қандай әрбір баспада халықтың тарихын білмей, халық өткенін білмей, ешқашан да алдыға жылжи алмайды. Жаңа жәкең айтқанда шетелге барып жатыр, кім барып жатыр. Бұл мәселені айтайын, ең бірінші біз түсінуіміз керек, шетелден біз ешқандай қолжазбалардың өзінің түпнұсқасына келген жоқпыз. Соны түсінуіміз керек. Ешкім бізге түпнұсқасын қолжазбаларды бермейді. Ол олардың ұлттық мұрасы болып саналады. Біз әрқашан да көшірмесін аламыз. Мәдени мұра бағдарламасы бойынша барды ғалымдар алды. Ол жаңа өмір біз айтқандай ана мәдениет министрлігінің тапсырысымен жүзеге асқан бағдарлама болғаны, оның бәрін негізі мәдениет министрлігіне қарайтын Қазақстан Республикасы мұрағатына тапсырды, орталық мұрағатына сонда тапсырылды материалдар, көшірмелері. Ол жұмысы, және бұл жұмыс үлкен жұмыс. Бұл тез бітті. Мына бәкең айтты жаңа, кім бар жатқан, мен үйтіп айтпас еткен, өйткені бар жатқандар мамандар. Мысалы, 30 миллиондай ақша бөлінді. Осы халық 20 миллиондай. Көп емес, 20 миллион біздің ары кетсе 20 адамның шетелге барып 2 апта, ары кетсе 3 апта жұмыс істеуге ғана жететін қаржысы. Сіздер түсініңіздер. Ол көп ақша емес, дұрыс айтады бұл кісі, дұрыс айтады. Ол түк емес, бұл кімдер барды? Мамандар, жақсы мамандар барды. Қытайға барғандар, бәке өзіңіз барыңыз, жаным хан болды. Нағыз мамандар барды. Еуропаға Абусейіт сияқты ғалымдар барды. Испанияға кім барды? Испанияға дербісәлі ақсақалымыз барды, Әбсәт Арқажы, араб тілінің үлкен маманы. Ол жақта қандай директор бар? Қалқаман Жұмағұлов деген үлкен латын тілінің маманы, КазГУ-дың профессор, солар бар. Нағыз мамандар бар. Бірақ олар екі ақын. Кеңес өкіметі заманында біздің ғалымдар Мәскеуде айлап отыратын, мұрағаттарда айлап отырып нетпесең түкте шықпайды. Әңгіменің ашығын айтайық, біз қазір Қазақ хандығының 550 жылдығын деп жатырмыз. Мен қазір үлкен қауіпім бар. Біз бұл той бір домалаққа айналып кете ме? Ғылыми конференциялар өтті дейді, қаптаған ғылыми конференция. Қазірдің өзінде осы аптаның ішінде 3-4 конференция болып жатыр, Таразда болып жатыр, Түркістанда жан-жақ. Бірақ түсініңіздер, маман жоқ. Бізде Қазақ хандығының тарихымен айналысқан мамандар, енді 10-ға да жетіп 5-6 тау ақшары ары кетсін, тікелей айналысып жүрген мамандар. Ол Қазақ хандығының әр кезеңімен айналысатын мамандар. Ол мынау Қазақ хандығының бір жеке мемлекет болып тұрған 15-ші ғасыр мен или Қазақ ханның құлдыраған 18-19-шы ғасырдағы екі бөлек, екі маман зерттейді әртүрлі. Сондықтан біз жаңадан ашып жатырмыз, жаңа айтып отырмыз, мынау мөр дейді. Мөр деген ол баяғыдан белгілі нәрсе. Ол бұрында шыққан, ол мөрлерді біз қазір назар аударып жатырмыз. А бұрын 61-ші жылы орыс қазақ қарым-қатынастар документтері шыққан, оның бәрі мөрлер. Мысалы, сол бір мөрде Тәуке ханның аты толығымен жазылады. Тәуекел Батыр Мұхаммед хан деп. Сондай ол бұрыннан, бірақ бұл бұрыннан белгілі нәрсе. Бірақ біз бұл жерде назар үлкен акцентті қоя білуіміз керек те. Бұрын біз оған мөр аталды, деп қарамаймыз. Мөр дейміз де қарамаймыз. Ал бұл мөрді біз мемлекеттік нышан ретінде қарауымыз керек. Біз соған назар аударуымыз керек. Біз Қазақ хандығы дейміз, бұл Қазақ хандығы Қазақстан жеріндегі мемлекеттіліктің бір кезеңі ретінде ғана қалды. Дұрыс айтасыз. Мәдени мұра бойынша 1000 экземплярмен, 3000 экземплярмен шықты. Оны көбейту керек. Содан осыдан 50-60 жыл бұрын шыққан деректер қазір табылмайды. Олар оны қайтадан шығарды. Ешқандай кітапта жоқ. Міне, мәселен, жаңа мына Бақыт ағамның қолындағы кітап, сіз айтыңыз, 3000 тиражбен шықты дедіңіз, иә? Мен Тамара ханымға сұрақ қойып отырмын. Осы кітаптар сіздерге келді ме деп. Тамара ханым айтады, иә, келді дейді. Жақсы, бұл мектепке келді. Бірақ Қазақстанда 7000-ға жуық мектеп бар. 7000-ға жуық мектеп бар. Иә, 768 колледж бар, 134 университет бар. 8000 кітапхана бар. Иә, 5000 кітапхана бар. 12000, 13000 оқу ордасы бар. Соның барлығына ең құрғанда бір-біреуден де жетпейді ғой. Соны біз қайтадан шығарайық дегенбіз. Қалғысы 50-61 жылдан қазір қол табылмайтын мына материал по истории Казахстана 69 жылы шыққан. 5000 тиражбен шыққан, ол жоқ қазір. Негізі менің түсінігімде философияның бір атасы біздің Әбу Насыр әл-Фараби бабамыз. Негізгі атасы. Астрономияның бір аталарының бірі Мырза Ұлықбек. Поэзияның бір атасы Мір Әлішер Науаи. Бізге кеңестік мектепте оқыған кезімізде алғаш глобусты ойлап тапқан Коперник деп оқытты. А негізінде глобусты ойлап тапқан Әбу Райхан әл-Бируни деген бабамыз. Мен сол
Бируни бабамыз туылған ауданда туылған. Алгебраның атасы Мухаммед Әл-Хорезми. Бируни менен Хиуаның Үргенішті ортасын тек Әмудере бөліп жатыр болған. Қараңыз, бұны мен не айтқым келеді мен? Біз енді тарихты айтқан кезде, мәдени мұраны айтқан кезде, тек қазақтың тарихымен шектеліп қалмауымыз керек. Бүкіл Тұран, бүкіл Орта Азияны қамтығымыз керек. Сонда бұл тек бөлініп кетпей, өзгелермен бірге біз алып үлкен мемлекет болғанбыз. Біздің бай тарихымыз бар дегенді насихаттау тұрғысынан да керек. Содан кейін осындай бабалардың біз ұрпағымыз деген тұрғыдан насихаттау арқылы біз жастарымызды елді, жерді сүюге, отаншылдыққа тәрбие аламыз. Ұланғайыр жері құрғақ болған қазақ осал мемлекет, осал ұлт болған емес ешқашан. Соны біз бүгінгі жастардың санасына сіңіру арқылы, оны қалай сіңіруіміз керек? Жаңа үш мыңдан жетпейді дейміз. А бізде қаншама газет бар, қаншама журналы бар. Керек десең соларға мемлекет тапсырыспенен жекеменшік басылымдардың өзіне сол мәдени мұраларымыздың ең маңыздыларын насихаттау арқылы біз санасына сіңіруге ұмтылуымыз керек. Жаңа сюжетті айтылды. Біздің бүгінгі жастарымыз Сильвестр Сталлоне, Шварценеггер, тағы бір дегенелер деді. Егер мына мәдени мұраның кейіпкерлерінің бәрі біздің теле экрандарымыз арқылы көрсетілетін болса мысалға, сонда оларға ешкім еліктемейтін болады. Керек десеңіз біз мына әсіресе электронды бақ құралдарына, газет журналдарға сырттың өнімдерін ешқашан кіргізбеуге тырысамыз. Бұл идеологиялық үлкен мәселе, бұл ұлттық қауіпсіздік мәселесі, бұл мемлекеттік қауіпсіздік мәселесі. Сондықтан мәдени мұра мына көп томдық мұра. Бұл мен мәңгілік мұра дер едім мұны. Керек десеңіз мына бұқаралық ақпарат құралдарына мәдени мұра, мәңгілік мұра деген дайын айдар ұсынар едім. Соныменен тұрақты түрде жариялап отырса мысалға, тұрақты түрде жариялап отырса. Өйткені қазақтан артық сөз айтқан адамды ұлтты мен білмеймін. Мысалы үшін бір ғана абайды айтады. Адамзаттың бәрін сүй бауырым деп деді. Бұл идеяға ешкім келген жоқ, бірақ біздің қазақ бұдан 115 жыл бұрын айтып кетті мысалға. Соған енді келе жатырмыз. Біздің елбасы соған мінекей әр 3 жыл сайын әлемдік және дәстүрлі діндер басшыларының басын қосып Астанада, Алматыда съездер өткізіп, сөйтіп бұрын соң бір үстелдің басында отырмаған әр дін өкілдерін бүкіл адамзаттың басын қосып Абай атамыздың баяғы айтып кеткен өсиетіне әкеле жатыр. Халық естісін, халық оқсын, осы тарихқа көңіл бөлсін деп отырмыз ғой. Сондықтан біз қазір енді соған қарай аударайықшы. Өйткені тек қана ғылым. Ғылым жаңа айтып отырғыз, мамаңыз 15 мың болса да бәрібір миллиондаған халыққа жетпейді. Бізде ең негізі бізде жүйе жоқ. Осыны қалай халыққа тәрбиелеу қалай? Жалғыз ғана мектепте ғана оқып бәрі тарихшы болмайды. Мен өзім туралы айтайын. Мен өзім 12 жасымда тарихқа менің мұғалім, ұстазым. 12 жасымнан соған сүйіктендім. Мен өмір бақи мамандығым басқа болды. Мен басқа қызмет. Бірақ өмір бақи 12 жасымнан тарихты оқимын. Ол неліктен? Оның бәрі бүкіл өзіміздің орта соған бейім болу керек. Ал қазір қарап отыр. Біз 550 жылын тойлап жатырмыз дейміз. Қай қаланың көшесінде туралы ақпараттар бар, ақпарат бар жоқ. Неге ана вокзалдан түскен уақытта бізге қонақтар келеді. Темір жол вокзалынан кеп түседі, автовокзалдан кеп түседі қалаға, Алматы қаласына, аэропорттан кеп түседі. Сонда неге солардың алдында сол жазылып тұрмайды? Қысқаша неге деректер тұрмайды? Сонда қысқаша мәліметтер тұрмайды? Одан келе бересің көшеде жүреді. Міне балалардың жүретіні күні бойы көшеде. Мектепте, мысалы аудиторияда ол жастарға айта берген нәрсе ол жерде миға кірмейді. Ол көшедегі, ал неліктен Шварценеггер? Шварценеггер болсын, басқа болсын. Анау экраннан көрсін. Әрбір уақытта ақпараттарды беріп, жарнама беріп жатсын. Олардың бәріне бар. Қай жерде ме? Сол жетіспейді бізге. 5-6 кітап жаңа ағамыз дұрыс айтты. 5-6 кітап ол жайлы ары кетсе 10 кітап оқып, бір директ оқымайық. 16 кітап оқып, ойлап, мінәрсе жазады. Ал қазір мына университеттер қазақ хандығы бойынша көп конференция өткізіп жатқаннан кейін мұғалімдерге, ұстаздарына тапсырма береді. Қазақ хандығы бойынша конференция өтеді. Жазып бір нәрсе жазыңдар. Өмір бойы осы ол тақырыппен айналыспаған адамдар амалсыз тапсырыс бергеннен кейін олар жазады. Содан кейін біздің тарихымыз аңыздандырып барады. Аңыздандырмаз. Біздің сорағымыз біз қазақ хандығының көп символы ретінде біз, например, көп жерде қазақ хандығының туы деп бір
көк ішінде бір Қытайдың белгісімен етілген бір туды нетіп жүрміз. Ол деректерде ешқандай жоқ. Деректерде айтылады, қазақта ақ туы болды дейді, қызыл туы болды дейді, жасыл туы болды дейді деген деректердері бар. Біз оларды насихаттап соларды көрсетуіміз керек, аңыздандырмай. Біз баяғыда мынау ешқандай ғылыми нұсқасы жоқ, несі жоқ деген бір сапасыз деген анау Керемен Жәнібектің арналған ескерткішті алып лақтырып тастап едік, соны қайтадан алып келіп бүкіл жерге қайтадан тығындап жатырмыз да. Бұл да біздің тарихымызды аңыздандырды. Біздің тарихымызды аңыздандырып қажеті жоқ. Қазақ тарихы онсыз да бай. Біз сол бай нәрсені көрсете білуіміз керек. Ендеше, құрметті студия қонақтары, біздің бүгінгі бағдарлама осымен тәмам. Қазақтың тарихы бірінші кезекте қазақтың өзіне ғана керек. Сондықтан жасы бар, жасамысы бар, өз тарихымызды білуді сәнге айналдыруға бір кісідей атсалысайық. Тарихты білу әр азаматтың міндеті. Құрметті көрермен, біздің бағдарламаны Білім және мәдениет арнасының ресми сайтынан, не болмаса Facebook-тегі біздің арнайы парақшамыздан әр уақыт көре аласыз. Келесі жүздескен жаман, сау болыңыздар!